bir sәтте қоя тұршы тірлікті. Қу тірлікте жеңілмейді кіл мықты. Саған айтар ақылым бар бауырым. Мен айтпасам кім айтады шындықты. Ақылдарын тыңда бәрінің. Бірақ өз ақылың қаруын. Әр қадамды ойланып бас болмаса, өмір бойы ақталасың жарығым. Әр қадамды ойланып бас болмаса, өмір бойы ақталасың жарығым. Мен өзі бір эстрада мен folklore-дың ортасындағы. I would call my direction something between the popular music and the folklore. I never went to school of folk singing. I never went to a special school of popular music. Singing was the gift from above. I'm just someone who popularizes the art. Берген нәрсені жинақтап, өзімше айтып жүрген жағдайым. Жаңа термелер бар, айтылған термелер бар. Үстінен кейін енді бір заманның ағымы. There are new recitatives. There are those that I hope performed before. Now it is the time of new technology and computerization. You can use not only dombura but different instruments, sounds, and to perform new folk songs and folk music in a different arrangement. Термелерді өңдеп, жаңаша бір түрде халыққа ұсынсақ деген ой. Біреудің түгі қалмасын, біреудің оты жанбасын. Біреуі Қайрат Бейсенбаев ағамыздың. Now I am recording a new recitative of Kairat Beysenbaev, which is called Sun. There's also term Jurs of Chernias, Milo Koji. I want to collect all of them, record them in a new arrangement, and maybe in the future even release an album. Таспа жазу керек шығар деген секілді ойдайын. Жинақтай берейік. Тыңдап көр халқым ұлыңның, өмірден жазған термесін. Егемен болып соңынан, елдердің үлкен ергесін. Бала кезінде құмар болдым деп айта аламын. I can say that from my childhood, I have a passion for singing. My parents supported me in every way. They even took me always with them to all sorts of events I performed there, and parents would say with all pride, "This is our son." When I was little, they bought me dombura, and I was singing with this dombura. Сол қос ішекті домбырамен ән айттым. Міне биыл 14 жыл болған екен Астананың былайша айтқанда. For the past 14 years, I live in the rhythm of the capital. I see every achievement of Astana I enjoy, and somewhere I try to contribute to the development of cultural life of the capital. Өнерпаз ұлдардың біріміз. 2000 жылы осы Астанаға президент оркестріне жұмысқа қабылданды. In 2000, I got a job at the presidential orchestra. Then the band had just moved to Astana, and it was created from scratch. Young artists from different parts of Kazakhstan were invited. Әр жерден, шалғайлардан жақсы өнерпаздарды жинап атқан уақыт, ол кезде мен осы жұмысқа қабылданғаныма, осы жұмыста істеп жатқаныма қуанам. Біздің негізгі жұмысымыз. I am very proud of the fact that I work in this team. Our orchestra performs in front of the guests, the president, and the government of the other countries who visit Kazakhstan. This is our main job. Үкімет басшыларына ғана өнер көрсететін ұжым. Оркестрдің атқаратын қызметі үлкен. The tasks of orchestra are very high. When the presidents of other countries come with an official visit, they play the national anthem of their country, our country, until the end of the reception. We perform our folk songs. Осы президент оркестр қызмет етіп шығарып салады. Негізінде әрбір адамның өзінің бір ошағы, жұмыс істейтін орны, араласатын ұжымы, Each person should have the foundation, the main place of work, staff, and friends. However, I can say that this team is close to me. It supports me. They're happy for my every small achievement. We work in a creative alliance. We create new good songs together. Әрден кейін әрбір өскен қадамымыз, мінген әрбір басқан баспалдағымыздың барлығында
осы ұжым арқылы, осы ұжымның бірге қызмет істеуіміз арқылы небір жақсы дүниелерді, жақсы әндерді дүниеге алып келдік. Бұл енді ұжымда негізінде алдыңғы кешегі айтып отқан дүлдүл әншілеріміз мысалға This team has such famous masters as Bekbolat Tiluhan, Nurlan Onerbayev, Ramadan Stamraziev, Ayman Masahajaeva. We continue their way. They are young generation who follows our steps. Therefore, I can say this band has its little history with great goals and objectives. Тарихы бар, өзінің ортасы бар, өзіне атқарылған міндеті бар. Сол міндетін өзіне атқарылған жұмыстарын ешбір артына сөз ілестірмей атқарып келе жатқан ұжым. Алдыңа мақсат қойып сол істі атқарғанша When you set a goal in front of you until everything is done right, it is clear that you are worried. You cannot sleep at night. I have experienced it all too. I went through it. Yesenkel's verses come to Minsk. It says, I walk among you today afraid and happy and proud and afraid. The truth is, a great load from the shoulders went down after I held my creative night. The first concert I organized was in 2004 in Astana and Almaty. Since then, 10 years have passed. Алматы мен Астанада концертімді өткізген. Содан бері 10 жыл өтіпті. Күндерім сарғап өткенмен, көңілді мұңмен көктеппін. Өзіңді көрген сәттен мен өмірге ғашық болып кеттім. Өзіңді көрген сәттен мен. Одан кейін Астананың 10 жылдығына деп менің And in 2009, to the 10th anniversary of our capital, I released an album called Sariarka and gave a concert. After just recently, I held my concert in Astana. Одан кейінгі негізінде үлкен өткен концертім осы. Өз көңіліңе салатын болсаң, адам 100% толық нәрсені істеп шықтым деп айта алмайды ғой. Of course, a person can never be satisfied with oneself 100%. Yes, there were some shortcomings, but in general, I can say that I got what I expected. Сондай еркелете білетін, еркелігіңді көтере білетін, сынап та білетін. After all, audience feels everything when it is necessary. It pampers you when it is necessary. It criticizes you. People see what is happening on stage, what feels artificial, distinguishes good from bad. When I went on stage and started singing my first song, I got excited. The audience understood it and realized that I wanted to hide my agitation. They started to applaud and support me from the first note. Ол жерде толық құрамды деп жатқаным біріккен оркестр сахнада отырды. Ол жерде 60-тан аса адам отырды. Оның бір жартысы камералық оркестр, бір жартысы үрмелі оркестр. The whole orchestra that participated at the concert. On the stage there was a combined orchestra of about 60 people. Half of them was a chamber orchestra of percussion instruments. There was also a vocal and instrumental bands. I performed among them. We had dancers on stage, yet at the same time there was a Astana choir of 30 people. I want to say that at one point on stage there were about 100 people. Біз 100-ден аса адам тұрып жұмыс істеп жаттық. Бұл жерде эстрадалық I performed traditional folklore and classical genres. барлық жанрдағы өлеңнің бәрін қамтуға тырыстым. Десек те мен әрекетін жасадым. I did everything in my power to hold the concert on the highest level. I invested my entire soul. Maybe that's why during my performance there were moments when I pointed microphone to the audience and listened to the audience as they sang my songs. They were singing along with me. They knew my repertoire. I think there is no other happiness for the artist. I'm very proud. Әрбір әншісінде бұдан асқан бақыт жоқ шығар, қуаныш та жоқ шығар. Әркімге бұйыра бермейтін, шында қол жете бермейтін қуаныш біздің отбасымыз. This is a joyous event, not only for our family, but for the Kazakh people too. Jibek Tanatarov went to the Olympic Games held in London from our dynasty. He's an athlete in wrestling, and he won the bronze medal. I'm proud of my little brother. Еркін күрестен қола жүлдегері болып, елді бір қуан.
Інім спортын қойған жоқ, спортымен әзірге айланысып жатыр. Қазір басқа салмаққа ауысты, бұлардың ережелері ауысты, соның жағдайында бір жерде жеңіліп, бір жерде жеңіліп. My younger brother left the sport. He is now with the same weight category, was transferred to another. They changed the rules. Yes, in the sport it is like that. You win somewhere, you lose in the other places. I tried to support him in every way. Now he's additionally working in the Palace of Students, preparing young athletes. He occupies a management position. Now they are getting ready for the upcoming Olympics. Соған енді әрекетін жасап, денсаулығын күтіп, қазір сонымен айланысып жатыр. Мен оған қандай сый жасасам да жарасады десем де, осы бір өлеңім тарихта жыр болып қалсын деген ұсыныспен Бауыржан Есебаевтың әні Талғат Ахметовтың сөзіне. I wanted to give him a gift, not just a gift, but what will be remembered. And I wrote the song Enemy to my brother. The words were written by Baurzhan Yesebaev. Music was written by Talgat Akhmetov. There are a young generation who looks up to the athletes and artists. We used to look up at our older generation, that is, a link between generations. That's the idea of the video. I want to give this song to our audience. Жеткендігіміз туралы, солардың тәлім тәрбиесі арқылы жеткендігімізді айту мақсатында осы бір клипті сол Ақжүрек Таңатаровтың құрметіне деп жаздым. Сол інім арқылы барлық інілеріме осы әнді тарту еткім келеді. Бір сәтке қоя тұршы тірлікті, қу тірлікте жеңілмейді кіл мықты. Саған айтар ақылым бар бауырым, мен айтпасам кім айтады шындықты. Ақылдарын тыңда бәрінің, бірақ өз ақылын қаруын. Әр қадамды ойланып бас болмаса, өмір бойы ақталасың жарығым. Әр қадамды ойланып бас болмаса, өмір бойы ақталасың жарығым. Енім, өмірде байқа күнім, сәләңдамай қате бастың ба, қауіп деген аяқ астында. Енім, өмірде байқа күнім, қолыңда тұр өмір кесесі, абайлап шайға інім. Таза жерден алыстасаң бесіктей, қулық сұмдық қуалайды кешікпей. Мен айтайын қалма бауырым есітпей, жер бетінде таза жер жоқ мешіттей. Білместікпен біз аңсадық боранды, содан біздің қанша уақыт жоғалды. Сен биікке шыққан сайын бауырым, аузымнан тастамаймын тобанды. Сен биікке шыққан сайын бауырым, аузымнан тастамаймын тобанды. Енім, өмірде байқа күнім, сәләңдамай қате бастың ба, қауіп деген аяқ астында. Енім, өмірде байқа күнім, қолыңда тұр өмір кесесі, абайлап шайға інім. Енім, өмірде байқа күнім, сәләңдамай қате бастың ба, қауіп деген аяқ астында. Енім, өмірде байқа
бір кесесі абайлап шайға інім